Облыстың 10 ауданы мен Тараз қаласының 90-нан астам ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері Елордаға аттанды. Олардың қатысуымен 21-22 қыркүйек күндері Астана қаласында өңіраралық ынтымақтастықты дамыту мақсатында Жамбыл облысының ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтеді. 10 автокөлікке тиелген азық-түлік тауарларының ішінде 33-те 2 тонна ет, 4 тонна шұжық өнімдері, 22-де 2 тонна сүт өнімдері, 6000 дана жұмыртқа, 10 тонна қант, 2,5 литр өсімдік майы, 1 тонна кондитерлік өнімдер мен 5-те 4 тонна макарон өнімдері, 4 тонна ас тұзы, 4 тонна балық, 4 тонна ұн, 6-та 8 тонна бал және 202-де 3 тонна жеміс-жидек пен көкөніс өнімдері бар. Астана қаласына апарып жатқан ярмарка бұл жерде толықтай 10 аудан және Тараз қаласы да қатысып отыр. Жалпы айтатын болсақ, 90-нан астам шаруашылық барайын деп отыр, өзінің өнімдерін апарады. Қазір бүгін міне машиналарға тиіп жатыр, кешке қарай Астанаға қарай шығатын болады. Бұл жолы жәрменкеге шулық шаруалар ерекше атсалысып жатыр екен, өйткені көкөніс дақылдарының дені сол ауданнан. Мұның өзі ала жаздай тынбай еңбектеген шаруалардың еңбегінің жемісі. Енді біздің Жамбыл облысы Астана халқын тартатын басты көкөніс пен бақша өнімі ғой. Соны осы жолы әсіресе Шу ауданына рахмет айту керек, біраз өнім апарайын деп жатыр. Көкөніс, бақша өнімдері. Елордадағы Қазанат атшабарында өтетін жәрменкеде жамбылдық шаруалар жалпы құны 220-да 4 миллион теңгені құрайтын 301-де 8 тонна өз өнімдерін нарық бағасынан 10-20% төмен бағада өткеретін болады. Сондай-ақ концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, облыстың шығармашылық ұжымдары өнер көрсетеді. Шерхан Дәкен, Қанат Бақтұлы, Айқын ақпарат.